Қызықты ойындардың бірі басталды. Басталды. Доп Нуркингсе. Мире ағай. Торат ағай, ойын жалы не айтас? Ал финал қалай өтеді деп ойлайсыз, кім шығады? Қандай прогноз бересіз? Ал бәрекелді, мен Infinity ойыншысы, лиганың бомбардиры. Және де біз осы Элчаны ауға толықтай құқығымыз бар деп айтып қояйында. Аламыз Элчаны. Такс, ойынға келейік. Ах, Мере ағай тыға алмай қалды. Капец. Йо, Данчо, а чё-то не театр. Жаскен, доп Жаскенде. Данияр, а чё-то? Вайндов жатыр ма? Менің өз ойым бүгін Нуркингс командасы отады деп ойлаймын. Ал бірінші матч туралы айта кетсек, лига болған кезде олар бізді 7-1 шетімен ямайы. Тов, Infinity да 7-1 шетімен отып кеткен болатын. Ал бүгін Infinity өзінің барлық күшін сол кекті қайтаруға жұмсады. Және де сол кек асырылды деп айталамын. Өйткені ойын 100% біздікі болды. Және де біз финалдамыз. Ал жасағайда топ. Ямайы. Так, Нуркингс командасынан. Ах, хап бұл. Хап болмай қалды. Өте қауіпті атака. Йо, мая, жас ағай. Ай, йо, мая. До конца, до конца. Так, с контратака. Бүгін негізі өте қызықты күн. Және де тартысты күн. Өйткені бүгін полуфинал, және де финал өтеді. 4 ең мықты команда бір-бірімен жарысуда. Берлин! Чуть кіріп кете жатады. Чуть қалды. Жас аға. Надо сильнее аға. Доперсін ағайда. Бексултан. Физиктар бірге жиналып гуманитарияны айрамыз дейді. Және де бір қызық факт. Жаскен командасында 4 физик бар. Білмеймін почему-то. Странно. Мен негізі Жаскен командасын бұрынғы ойыншысы едім. Бірақ мен лақтырып кеттім оларды. Просто қызықсыз олар мен. Блин, Данияр аға, йо, мандражта отырма, блин, чё-то. Негізім,
Нуркингс командасы каждый ойын сайын бірінші таймды толықта өздеріне менгеріп, екінші таймда шаяды деп айта аламын. Шаяды дегенде слишком расслаблен. Ям! Негізі Нуркингс командасы жайлы айта кетсек, бірінші таймды 100% ойнап, екінші таймды что-то не то ойнайды. Бірақ бүгін күнді көре жатармыз. Доп толықтай Нуркингс командасында. Жаскенде вообще паста атакада болмай жатыр. Қауіпті штрафына Жаскен командасы. Нуркингс командасының ең мықты қақпашысы. Нуркингс командасының ғана емес, осы Нұрмақов лигасының ең мықты қақпашысы Дюсенбаев Ахмат қазіргі таңда өзінің командасын құтқаруда. Такс, пас болмады, доп шығып кетті. Контратака. Айта кетейін, Лига чемпионов. Нұрмақтың Лига чемпионовына 4 команда өтті. Ол біріншісі Infinity, екіншісі Нуркингс, үшіншісі Туран, төртіншісі Жаскен. Бірінші ойында Infinity Туран 4-0 болды. Infinity командасы финалға жолдама алды. Ал қазіргі таңда Жаскен мен Нуркингс командасы 7-ші жолдамаға тартысуда. Ернатаға далеко-далеко. Жаскен командасының ойыншысы, физика пәнінің мұғалімі. Не айта кетесіз осы ойын туралы? Ойын дружный болатыр, дружный қазақша. Төбелессіз, жақсы ойын болатыр. Сабырлы ойын. Қаз, гол. Кірмей қалды әптен. Кім ұтса да бәрбір чемпионат тұттық. Батыржансыз. Инфинити мен Жаскен командасының арасында бірақ гол болды ғой, білесіз оны. Кімнің алдынан өтіп кете жатса да, өте апасынан болып тұрды. Иә, вообще линиядан өтіп тұрды. Бірақ ерсін ағай қазір бір гол тұрады, сонымен табыспыз. Тактика бар ма бүгінгі күнге? Жоқ, ешқандай тактика жоқ. Жаңа бір 5 минутта ойланып жатсыздар ғой. Не туралы? Жоқ, жай дұрыс сұрақ сұрайын. Респект деген сияқты. Ең бастысы не ғой, уақыт өткізіп бір-бірімізбен көңілді өту ғой. Иә, қалай өтсе де бірақ біз ұстамыз. Не деген сау мейірім. Ема я! Такс. Такс, атака. А? Не сұрайын. А, давай. Қазір біз Гриффинс командасының ойыншысы оператордан бүгінгі ойын туралы мәлімет алатын боламыз. Там прогнозы. Че думает? Так, кеттік. Ағай, че там? Оператор болу қалай? Арман. Бір жет. Ау? Байқай алмайтын болға. Түсіріме әлек болатын да. Все. Бұл кісілер мектебіміз үшін еңбек етуде. Такс. Жаскен командасының атакасы. Жоқ. Сауапат Нудар. 11-ші сынып оқушысы Ислам ағай орындауда. Такс. Атака. Нуркингс атакасы. Очень опасно. Капец опасно. Капец. Давай. Йо. Жаскен командасында доп. Ернат ағай орындауда. Такс.
және де Нұр Кингс командасына 7-ші сынып оқушысы Алишер деген бар. 7-ші сынып негізі былайша айтқанда кіші сынып, бірақ өзін 11-ші, 10-ші сыныптарға қарағанда жақсы ойын көрсетуде. Мектебіміздің келешек, болашақтың келешек осы. Йомайя. Келешек осы арда, короче, бар. Че туплю? Так, так, жаскен командасы атака. Доп Нұр Кингсте. Негізі өте қауіпті атакалардың бірі болып жатыр. Егер де менің кипер сөздерім бай нефтем болып жатса, ай бітпеңіздер. Мен негізі айта кеткенде, бүгін өте қызықты ойын. Қызықты ойын ғана емес, бүгін өте қызықты күн болуда. Өйткені бүгін Нұрмахов мектебінің футбол ойыны бойынша Лига чемпионов өтуде, және бүгін сол кім жинеді, кім отлады шешілуде. Ах, апасын, апасын, Мере ағай. Негізі және де жас Нұр Кингс командасының бір қызық факты. Мере ағай болғанда, олар почему-то всегда отлады. Ал Мере ағай кеткенде, олар отады, білмеймін неге екенін. Мере ағай негізі өте мақты ойыншы, бірақ ол жағы қызық факт болуда. Міне, есіп жатқаныздай, өте тартысты ойын. Так, саттар. А, не точный пас. Егер де түсінбей жатсаңыздар, екі апта бойы, яғни 10 ойын лига болды. Жай лига. Ол лиганың чемпионы Жаскен командасы жеңіп алды. Инфинитидан бір голға асып, әрине өкінішті, бірақ біз бүгін сол кегімізді қайтарамыз деген үміттеміз. Және де қазіргі таңда сол лиганың 4 ең мықты командасы чемпиондардың чемпион деген атағына таласуда. Бәрі қатан, бәрі профессионально, судьялар честно. Көрдіңіздер, біздің Айдар ағай прям судьялардың судьясы ғой, тигр ғой, судья тигр. Өкінішке орай Айдар ағай Galaxy командасы мен топ 4-ке өте алмай қалды. Өкінішті әрине, бірақ лига кезінде өте керемет ойындар көрсетті Galaxy командасы. Ең мықты фаворит деген командаларды отып, неке ұстады. Және де лиганың итогы айта кеткенде, Жаскен командасы чемпион болды, Infinity командасы 2-ші орын алды, және де 10-ші А сынып оқушысы Байбатыр Батыран лиганың бомбардирі болды. 13 гол. Рахмет, рахмет. Так. Және де чемпиондар мен бомбардирларға, бомбардирға және де лига чемпионының чемпионына арнайы мектептен сыйлық бар. Өте стоящий сыйлық. Так. Нормально так. Жаскен командасы. Білмеймін қалай вообще ұтып жүрген бар. Удачи, капец қой. Кезін өзім көтеріп кеткен ма. Потом честно болу үшін Infinity командасына көшуге бел бұрдым. Ойбай, бел бұрдым. Ба? Короче, так решил. Өте қауіпті ойын, өте қауіпті атака дегенім ғой.
Мири ағай жаскен командасын атак. Ой-ой-ой, не деген дриблинг. Және де... Ай-о-майон, вообще. Еще в шахтер до нее. Да-да-да. Бүгін... Бүгінгі... Құрбан айт... Құтты болсын. Мұбарак болсын. Так... Негізі бірінші таймның соңына келіп жетіп жатырқ. Бірақ та... Жаскен командасынан чемпионстваға қатты желание көріп тұрған жоқпын. Нұркингс командасы тұрысуда. Так, Жаскен командасы. Я думаю, что типа олар лиганы чемпионы болдық деп расслабились, короче. Так. Негізі кешегі күні өте қызықты ойындар болды. Себебі үш команда, үш бірдей команда чемпион болуға үміткер болды. Ол Тұран командасы, Жаскен командасы және де Инфинити командасы. Ойын тема болды байды. Шын айбидан жоқ байды. Нормально ойын болды. Бірақ өз басын бойтып айырын байды. Ашты да, стап садын. Әші өте ма дол байды. Ашқа. Нормально ойын байды. Йо, маяк, как сізді Жаскен командасы на шашке гол тықпы дед? Нұркингс командасы сонда ойынды 100% өздеріне алып отырып, өздері гол жібер балады. Өкінішке орай, счет 1-0. Жаскен командасы алды да. Ну, атака Владимир Мича пайде Жаскен командасында басым рақ, бірақ рух! Ема руки болған еді пайде. Так. Бірақ гол асық бітті ғой бізден. Не болды жаңа айтыншы. Жаңағына защитниктер ба, біздің зонада паспен ойнайды да, анже тигуге болады да алдыға, тупымен подставляйды деді. Туп алып кетеді ба, надо ба просто тиге сол. Не үшін паспен ойнайды, воротан қасында кім паспен ойнайды, соны айтыншы, емай. Камера болмады ба, да, айта кетеніз, ойын қалай өтті, бірінші тайм қалай өтті. Қалай өтті де? Жалпы, біз енді чемпионымыз ба, білесіздер барлықтарыңыз. Бір гол қасық өтті. Комментаторымен сосын сөйлесеңіз. Жалпы біз чемпионбыз енді. Қазір чемпиондықты дәлелдеу қатты мақсат емес. Біріншіден, екіншіден жақсы ойын өрнегін көрсетіп жатырмыз деп ойлаймыз. Подряд ойнағандық, аяқ шаршады, шаршадық. Еще қараңыздар, қазір допустим, осыдан кейін финалға шығатын болсақ, біз шамалы демаламыз. Ал Infinity біраз демалды да. Соны ескеріп қойыңыздар. Ай-ай-ай. Финалға шығып ұтылсақ та бізге ақша береді. Иә. Біз жақсы ойын өрнегін көрсету үшін ойнап жатырмыз. Отговорки, отговорки. Болмайды ондай, болмайды. Екінші тайм басталды доп Жаскен командасына. Там запрос. Болмады, болмады. Болмайды ондай, болмайды. Че там? Негізі айта кетсек, мысалы Нұркингс командасында мықты игроктардың бірі Алишер 7 сыныптың оқушысы Дүйсенбаев Ахмат почти сухой болып жатыр ойындардың бәрі. Бірақ әрине өкінішке орай бір-бір голдан кіріп жатыр. Және де Ислам ағай Нұркингс командасында. Ал кімді айта кетсек, Жаскен командасы айта кетсек. Жаскен командасында негізі Ернат ағай осы ойынды осы команданы ұстап тұрған Ернат ағай деп ойлаймын. Өйткені мен 5 ойын бойы сол кісімен ойнадым. Және де өте ол кісімен ойнаған бір ләззат аласыздар. Да. В кайф играй.
футболдан. Такс. Опасно, опасно. Ернан тағай ол чисто защитада тұрып, ойыншылар шығарып беріп отырады. Кешегі таңда енді Гриффинс командасы өкінішке орай жаман кетіп қалды. Еске түсіре кетейін. Кеше Гриффинс командасы мен Инфинити командасы 6-0 болды. Fire, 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 fire. Такс. Ей, до конца унес, ай. Красавчик. Ерна тағы айтқанда, а булька дейді? Булька, булька. Нина дылька. Такс. Угловой. Раскен командасы. Бүгін что-то күн ыстық, бірақ жел, капец. Что-то не то погода бар. Такс. Нуркингс командасын өте бір қауіпті атакалардың бірі. Өкінішке орай болмай қалды, болмай қалды. Такс. Жаскен контратака. Жамбулат ағай, там командасын өзінің поддержкасын беріп жатыр. Тұран командасы негізі, жәрі, қазіргі ойынды қоя тұрып, бірінші ойынды айта кетек. Еске сала кетсем, Тұран командасы мен Infinity командасы тартысқа түсті. Негізі, штраф қонды. Айта кетейін. Тұран командасы слишком уверенно шықты. Бізді айып сәмізе ойлаған ғой. Слишком easy ойын болады деп болған. Бірақ не то. Біз 4-0 айып тұрдық қой, так жұрт тұрдық қой. Тупа ойын бермеді қоғыра. Там менің көптеген моменттерім болды. Бірақ біз менің командасым Қамбар Ануармен келесіп алғанбыз. Сол себепті осы Лига чемпионовтың лучший игрогын Қамбар Ануар алуға тырысады. Және де оған мен командасы көмектесемін деген ойдамын. Біздің негізі Infinity командасының басты мақсаты осы футбол болып жатқан достижениялардың барлығын алу. Бірақ өкінішке орай кешегі таңда бір гол үшін бір награждениянын ала алмай қалдық. Бірақ біз мұнаймаймыз, қателікпен жұмыс жасадық кеше. Және де бүгін жақсы результат көрсеттік деп ойлаймын. Енді финал қалды. Такс. Қашан малашып отыр, мынаяқты пайдая бар ғой. Ойын пока қатты қауіпті болып жатқан жоқ. Сигда сонда ғой, жас кет, тығалмай қалады бір. Әке, че там? Қалай отыр жатыр? Алишер мықты ойнады ше, базар. Негіз мықты, да? Саттар екей, лучший игроктар екей олашы. Мектебіміздің болашағы да? Абук, вообще тигр ғой. Екі пенка ұстады. Неше түрлі ударлар ұстады. Да.
Infinity командасын негізі барлығы былайша айтқанда отқанын қаламайды, себебі олар уже басында мойындап қойған біз мықты екенімізді. Бірақ өкінішке орай алдыңғы ойындарда бізге сәттілік біздің жақта болмады. Тоф, не деген ударно. Чуть қатты болғанда, шетке болғанда 100%-тан гол болып жеді. Такс. Ал мен сіздерге осылай ойындағы реакцияларымды айтып, комментария жасап жатырмын. Такс. Және айта кететіней, спортпен айналысып жүріңіздер. Қазіргі таңда елімізде ғана емес, барша елде, әлемде мына аты шулы індет әлі өзін орын алып жатыр. Сол себепті маска киіп, спортпен айналысып, өзіңіз денсаулықтарыңызды қарап жүріңіздер, короче. Өзіңізге өзіңіз қарамасаңыз, ешкім қарамайды. Ерке, чо, ерке. Такс, капец қауіп, блин. Нұркенс командасы капец, не? Төрт. Өте қауіпті атакардың бірі болып жатты, бірақ өкінішке орай реализация жоқ. Бұл кісілер негізі паспен жақсы ойнайды, бірақ айта кететінде команданың Левандовски жоқ. Командаға гол алып келетін ойыншы жоқ, өкінішке орай. Сол бір команданың минусы. Такс, жаскен командасында атака. Мен, я надеюсь, что микрофон қосылып тұр. Және де мен жарты сағат бойы өз өзімен біз сіздерге бір керемет мәлімет беріп, эмоция алып келе жатыр деп ойлаймын. Сонда ойдамын. Такс, қайтып жаскен. Нұркен командасының атакасы опасна. Блин. Угловы. Нұркен командасы орындауда. Данияр қайда доп? Ой-ой-ой, чё за дриблинг? Месси ғой, Месси ғой. Көрініза, Айдар аға очень честный. Қарамайды ол. Данияр аға, Ерсін аға. Спорт бұл өмір. Негізі жаскен командасының, ой-ой. Нұркенс командасынан бастар өте мұқты. Мойындайым. Такс. Такс, Ерсін ағай. Айда, Оскар. Ах, болмай қалды. Такс, полуфинал ойынның бітуіне 5 минут қалды. Және де бірақ өкін... Ой-ой-ой! Балин, капец! Прям Мирява жестко паспорт внешний мен. Там крючон, красивый. Такая ты красивая, да. Ой-ой-ой. Данияр, блин. Бағана. Разминкада. Уверенно болып жатқан айраттарда. Бірақ көп шанстарды Данияр ағай құртып жатыр. Так, жаскен командасы. Гол! Гол! Жаскен командасы салуда. Жігер. 9-шыны боқошты жігер салды. Шот 1-1. Ай, жас ағай, жас ағай.
жас Нұркенгіз командасы әрине қуануда. Менің ойымша финалдың путевкасын Нұркенгіз командасы лайықты деп ойлаймын. Өйткені олар осы ойын басталғалы тырысып жатыр. Көп шанстар болып жатыр. Және де ұтылып қалса әрине өкінішті болады. Так, стоп. Нұркенгіз командасында примерно владение мяча 60-40 деп ойлаймын. 40% Жаскен командасы, 60% әрине Нұркенгіз командасына. Және де әдепсіз Бексұлтан допты жоғалтып алды. Тиді, тиді, тиді. Я. Такс, Нұркенгіз. Нұркенгіз командасының. Ой, сори. Нұркенгіз командасы қайтып бір қауіпті атаканы жоғалтып алды. Даниярға қосылу керек. Команда үшін соғу керек. Себебі бұл команда ойын. Команда тырысып жатыр және де ең өкінішті сен үшін команда ұтылық баса ол самому тяжело. Я это понимаю. Әрине тартысты ойын болып жатыр, сол себепті кейбір кезде түсініспеушілік болады. Бірақ алаңның ішінде соперник болғанымен сыртында бір отбасыдай бауырларымыз. Мектебіміздің бір плюсы, мектебіміз бір отбасы сияқты бауырлар, аға іні. Айтқандай Нұрмақов бұл үшін гол! Нұркенгіз командасы 2-1 ұтуда. Yes! Нұркенгіз! Жоска тұқты ғой, прям жоска. Дясаға ғой, красавчик, барға ғой. Дясаға ғой, мне халям балам. Дясаға айт, жана, Данияр айта кеткенге, дясаға кірді, и сразу моментально гол кірді. Дясаға, красавчик. Супер. Неше минут қалды? Примерно 1 минут қалды, ә? Такс. Бұл финалдың соңғы минуттардың бірі. Жаскен Нұркенгіз командасы тартысуда. Шот 2-1. Нұркенгіз командасы ұтуда. Енді примерно последний минута қалды. Алда примерно Нұркенгіз командасы мен Нұркенгіз командасы чемпион деген атқа тартысады. Бірақ ойын біткен жоқ. Жаскен командасына әлі мүмкіндік бар. Бірақ ай. Апасын. Нұркенгіз командасы 3-ші голды кіргізе жаздады. Ой. Негізі Мерияға ол Дакан сауынетін жүктердің бірі ба? Такс. Ей, өзіңіз ұрманыз ағай. Йо-май, жаман соқсы. Әрін, игроктар шаршады. Оны емес. Ай. Ай-ай-ай. Опасно прям аяқ. Травмалар жазды, давай. Прям жестко.
Жаскин командасы уже морально кетіп жатыр. Бір-бірмен сөз алысуда. Ал Нұркес командасы наслаждается моментом. Конечно, 4-ші орында болып, қазіргі таңда финал өтуде. Ай-ай-ай. Мирия ағай мен Данияр ағай ауысты. Жетам ағай. Қайтас. Не айтай, ешін айтпай. Спенел дейсіз ө? Спенел дейсіз. Все-все. Такс. Ай! Жаса айтқы жосқа кірді. Біреу, әліқ болады ек бірақ. Мирия ағай бұрады, да? Сіз қой береген? Красиво. Түң күткіз ө? Бірақ өзі үшін. Жігерге? Ислам ой. Көрмедің мен бір интервью атып, не алып жатқам, комментарий алып жатқам. Кіріп бітті байқама. Байқама емес? Атылма! Такс. Соңғы атакалардың бірі. Жаскен командасы. Ей! Все! Полуфинал аяқталды. Жаскен командасы мен Нұркенгіз командасының арасында Нұркенгіз командасы финалға жолдама ұтып алды. Және де бірер минуттан кейін Нұркенгіз командасы мен Infinity командасы Лига чемпионовтарының чемпион деген атағына таласады. Там прям жестко. Никто не верил Пайзей бар ғой. Мен Пайзей білген басына Нұркенгіз командасы мен Infinity кездесетші. Вот. Такс. Ага, интервью. Давайте, Нұркенгіз командасы финалға жолдама ұтылып алды. Не айтасың? Біріншіден Нұркенгіз командасы. Единственная команда осы лигада с характером камбэк жасаған. Бұл менің команданың заслугасы негізде қойды. Ой, айтам, пас керемет болды, сол үшін ғой. Мен еще демалып алдым, я. Данияр мұғалім шықты міне. Ол просто мен оның орнына шықтым, ол шықпаса мен. Демалдырдым ол мені. Мен ол, айде, досым. Дабыл дейді ғой, ағай. Мен ауызым ашып.